101 сым тетігіне Таукихан даңғылы мен Ташанов көшелері қиылысында орналасқан ғимараттың бірінен өрт шыққаны жайлы хабарланған. Мұнда тігін цехы болған көрінеді. Оқиға орнында 3 арнайы техника және 15 өрт сөндіруші жұмыс жасады. Апаттық қызмет пен тәртіп сақшылары да осында болды. Қызыл жалын бірер сағатта ауыздықталды. Қазір өрттің шығу себебі анықталу үстінде. Арғынбеков пен Байдыбек би даңғылының қиылысында ірі жол көлік оқиғасы болды. Мұнда су жаңа Toyota 55-ші маркалы автокөлік пен BMW неміс көлігі соқтығысып қалады. Жолды бөлісе алмаған жүргізушілер оқиға басына жол апатына шығу тобын шақыртты. Енді тәртіп сақшылары қай жүргізушінің кінәсінен жол көлік оқиғасы орын алғанын анықтайды. Тек соттың шешімінен кейін ғана кінәлі жүргізуші екінші жақы материалдық шығынды өтеп береді. Қаладағы кіші маркеттің бірінен 21 жасар жігіт екі шоколад ұрлап ұсталып қалды. Өзінің айтуынша ол Қазығұрт мөлтек ауданында тұрады. Оқиға кешкі 21:30-дар шамасында болған. Тәттіні тығып әкетпек болған жігітті жеке қызмет агенттігінің мамандары ұстап алған. Ұсталған жігіт жасағанын толық мойындап тұр. Не мақсатпен алдым? Қарындасыма барып берейін деп подарок беріп. Бірінші мәрте сыйлады ма? Бірінші мәрте ма? Алдын қайталанған. Бірінші мәрте. Оқиға Абай ауданы аумағында орын алуына байланысты күдікті жігіт Абай полиция бөліміне жеткізіліп тергелетін болады.